Елімізде вакцина салдырғандар саны 10 миллионнан асты. Бұл екпе алатын контингенттің 80%. Үкімет тарапынан Pfizer вакцинасын тегін салдыруға рұқсат берілді. Ал Қызылорда облысында соңғы 10 тәулікте бірде-бір коронавирус жұқтыру дерегі тіркелмеген. Эпидахуалдың оңалуына байланысты қаладағы 200 орындық модульді инфекциялық аурухана жабылды. Қазір өңір бойынша індетке шалдыққан небәрі 10 науқас стационарлық ем алуда. Жалпы аймақта эпиджағдайдың тұрақталуы вакциналаудың нәтижесі дейді мамандар. Бүгінде облыста 182 мыңнан астам адам ревакцинациялаудан өтсе, 82 мың жүкті әйел Pfizer екпесін салдырған.